Assalamu alaikum, hurmatli boksör kavim. Өткен аптаның аяғында Канело мен Чарло арасындағы кездесу барлық бокс порталдарында кеңінен талқыланды. ESPN телеарнасы да бұл жекпе-жек туралы өздерінің пікірін қалдырды. Ендеше аз-маз ақпаратпен сіздермен бөлісіп өтейін. Бірақ бүгінгі күнде Matchroom промоутерлік компаниясының басшысы Эдди Херн 76 кіл салмақ дәрежесіндегі абсолют чемпион мексикалық Сауль Альварестің мансабының ары қарай дамуына байланысты сүбелі үлес қосып жүрген промоутерлердің бірі. Осы жекпе-жек, яғни 26 Чарлоға қарсы кездесу барысындағы ақпаратты Эдди Херннан артық ешкім білмейтін болар. Херннің айтуы бойынша, біз қолдан келгенше Дмитрий Биволмен қарымта жекпе-жекті өткізуге тырысып бақтық, бірақ бүгінгі күнде ол жекпе-жек өтуі қиынға соғып тұр. Сондықтан да Канело Чарломен жекпе-жекке шығатын болар деп өз сөзін аяқтаған екен. Ал Херннен сұхбат алған YouTube канал Fight Hype көптеген Эдди Херннің эксклюзивті сұхбаттарын таратып жүрген канал болып есептеледі. Сондықтан да бұл ақпаратқа сенуге болады деп ойлаймын. Мінекей достар, осындай ақпарат бүгінгі күнге Канело мен Чарло арасындағы жекпе-жекке байланысты. Бұл жекпе-жектің қаншалықты рас екені бүгінгі күнге дейін нақты дәлелденген жоқ. Кеше айтып өткен Липенец пен Субриел Матиас арасындағы кездесуде ESPN-ның журналистерінің таратқан ақпаратынан басқа нақты ақпарат жоқ. Себебі Сергейдің өзімен тілдескенімде әлі қолымда контракт жоқ. Сондықтан да сенімді ештеңе айта алмаймын. Бірақ ESPN телеарнасы анонс жасағаннан кейін бұл жекпе-жек болатын болар. Мен осы аптада дайындықтарымды бастаймын деп жауап берді. Осы аптаның аяғына дейін Канело мен Чарлоның арасындағы кездесуге байланысты біршама ресми ақпараттар жарық көреді деп ойлаймын. Қазақ бокс жасасын, баршаңызға сәттілік!